Таң намазынан кейін орындауға болатын 5 сүннет. Хадистердің бірінде былай келтірілген: таңғы уақыт береке әрі намаздың өз мақсатына жететін кезі. Күн қанша ерте басталса, сонша сіз көп ісіңізді жасап үлгересіз, әрі күн соншалықты жемісті өтетіндігін байқаған боларсыз. Ерте тұру және таңғы уақытқа деген ерекше көзқарас біздің асыл дінімізбен ұсынылған. Иман келтіргендер үшін ерекше берекелі уақыт бар. Бұл уақыт таң намазынан кейінгі кез. Осы уақыт жөнінде пайғамбарымыз Мұхаммед былай айтқан болатын: «О Алла, таңғы уақытта менің үмбетіме береке бер». Таң намазынан кейін орындалатын әрі жаңа күнге ниеттендірген бірнеше сүннетті ұсынамыз. Біріншіден, Алланы еске алу. Хадисте былай келтірілген: намаз оқып болған соң орнында қалып Алланы еске алатын кез келген адам үшін періштелер Алладан ол үшін кешірім сұрауын қоймайды екен. Періштелер былай айтады: Алла оны кешірші, Алла оған рахмыңды төкші. Ал басқа хадисте былай айтылған: кімде-кім таң намазын оқып болып орнында қалып, күн шыққанша Алланы еске алса, ал күн шыққан соң 2 ракағат намаз оқыса, ол толықтай кіші және үлкен қажылық өтегендей сауап алады. Екіншіден, духа намазы. Духа намазы ерікті түрде оқылатын нәпіл намаз. Оны күн шыққаннан кейін 20 минуттан соң әрі бесін намазына 45 минут қалғанға дейін оқуға болады. Духа намазын оқу күннің сәтті өтуінің кепілі. Хадисте былай айтылған: 2 ракағат духа намазын оқуда табандылық танытқан адамның теңіздің көбігіндей көп күнәлары болса да кешіріледі. Ал басқа хадисте былай келтірілген: жұмақта духа қақпасы бар. Қиямет күні хабаршы былай айтады: духа намазын оқығандар қайда? Мынау сендер кіретін қақпа. Алланың мейірімімен осында кіріңдер. Үшіншіден, Құран оқу. Таңғы уақытты Құран оқуға және оның мағынасы жөнінде ойлануға арнаған өте пайдалы. Бұл уақытта адам өзін Құранға ғана арнап, күллі әлемнің оңашалап, сауаптар мен Алла тағаланың разылығына кенелетін кез. Сонымен қатар осы уақыт Құранды жаттауға ең лайық шақ. Қасиетті Құранда Алла тағала былай айтқан: түс қиғаннан түннің қараңғылығына дейін намаз оқы. 5-ін екінті ақшам және жашиық намаздары. Әрі таң намазын оқы. Күдіксіз таң намазы періштелер де қатынасады. Ал хадисте былай айтылған: егер адам Құран оқуды кешке аяқтаса, періштелер оның кешірілуін таң атқанша сұрайтын болады. Ал егер адам Құран оқуын таңертең бітірсе, періштелер оның кешірілуін кешке дейін сұрайды. Төртіншіден, дұға. Күллі әлем шырт ұйқыда жатқан осы бір қайырлы уақытта Алла тағаладан аса маңызды нәрсені сұраңыз. Өзіңіз әрі жақындарыңыз үшін дұға жасаңыз. Өзіңізге қажет нәрсені Алланың нәсіп етуін тілеңіз. Дұғаны шынайы ниетпен жасаңыз. Бесіншіден, күн тәртібі. Бұл пункт Алла елшісінің сүннетіне жатпайды. Дегенмен өз уақытына ұқыпты қараудың белгісі болып табылады. Таң ата келе күні бойы жасайтын істеріңіздің тізімін жасап алыңыз да сол тәртіпке сай әрекет етіңіз. Күніңіз жемісті болып өткенін көресіз, иншалла.